Мен өз әкемді аға деймін Турағұлды. Абайды әке дейміз біз. Әке дейтін барлық немередер әке деп кетіп еді. Менен басқа қазір немере қалған жоқ. Бұл өлкені әлем халқы Семей ядролық полигонының мекен тепкен аймағы ретінде жақсы біледі. Алайда менің халқым үшін бұл мекен қасиетті мекен. Өйткені мынау сылдырлап аққан Қасқабұлақтың басында осыдан 150 жыл бұрын мерейтойын бүгінде бүкіл әлем тойлағалы отырған ұлы Абай іңгәләп дүние есігін ашқан. Бұл туынды ардагерлік қасиеті енді таныла бастаған Құнанбай қажының әулеті жайында. Заман адуыны шайқалтып, боз-тоз болған, бір кездегі жердей қайратты, судай айбынды шаңырақ Абай әулеті жайында. Исі Құнанбайдан тараған әулеттің соңғы тұяғы Мәкен Абай жайында. Біздің ауыл скрипкашы, домбырашы, пианинашы. 6 жасынан бері қарайға осы Абайдың әнін үйренгенім бәрі сол. Менің Турағұл деген әкем әнші болған, домбырашы болған. Изкаил деген ағам Турағұлдың кенжесі әнші болған. Жебраил деген ағам әнші болған. Осылардың ортасында мен бәрін қағып алып отырғам ғой. Соған менің енді өзім жаратылысым солай қалқамайды. Әйтпесе ол содан бері ұмытып қалуға болады. 60 түгіл 70 жыл болды. Менің әкем ақын болмаған, переводчик болған. Жек Лондонда перевод еткен, сонан кейін Неверовтың Яқашу жейт деген перевод еткен, соң Большевишка Марияны перевод еткен, Шелкасты перевод еткен қазақ тіліне. Мен білетін осы 4 кітап. Жазуын арабшада жазылатын, орысшада жазылатын. Ол айтатын әкем менің Турағұл. Егер қазақ тілін, жақсы ана тілін жақсы білсең, ешбір бөтен тіл ауырлық қылмайды. Сөйдеп отыратын естейтін. Алашордаға мүше болды ғой менің ағам. Комитетінің председатель болып Семейдегі. Қазақты бір көтереміз деп солай қыпты ғой өздері. Осы мына кеңес өкіметінің алдында ғана. Сонда алдымен қазақ халқының өзін тарихтан өшіру үшін, жері бай, несі бай, өшіру үшін оның алдымен ақылды бас істейтін көшбасшы, елбасы білімді адамдарын құрту керек болды. Зиялыларын, интеллигенттерін. 21-ші жыл ағам түрмеге отырды, ең алдымен. Сонда бәріміз жыладық. Неге отырады? Кісі өлтірген отырады, керуен талаған отырады. А біздің ағамда не бар? Неге отырды? Неге түрме десе, сонда Әлихан Бөкейханов, Миржақып Дулатов, Әлімхан Ермековтер бәрі қамалған екен, Алашорданың мүшесі. Сонда апарып Турағұлды тағамаған. Сонымен ағам кетер кеткенше қайта-қайта түрмеден шықпайтын. Өмір ойы қарым-қатынас үзбеген ғой, дос болған. Турағұл да, Шәкерім де,
Кәкітай одан да бұрын дос болған. Енді баяғыда Ленин өздерге қол қойып тұрып, оларға амнистия берді ғой 19 жыл. Оның біріне қараған жоқ, бұлар жаба берді ғой қайтадан. 22-ші соны жапқан Турағұловта жапты бірге. 27-ші жылы қамалып, 27-ші жылдың жазында шыққаннан кейін 28-ші жылы күзде айдады ғой. Кәмпескелеп. Сонда 10 қараға Абайдың Турағұлының малы 10 қараға толмайды, қалай кәмпескеленеді деп біреу жатса, біреу Алашорданың мүшесі. Алашорданың несінен айдалдым дейді. Құнанбай демес, Абай демес, мен айдап бара жатқан Алашорда деп. Турағұлды сосын кәмпеске жасады ғой. Білесіз ғой, енді тұр. Оның аяғы аштыққа кеп соқты. Колхоздастыру. Ағамды мен 32-ші жылы кеп таптым. 30-ші жыл жалғыз ағам жаңа Томскийде оқитын Жебірайыл 26 жасында Ташкентте өлді. Шаяғырып өліпті тамағынан. Онан кейін асырап отырған балалы шағасының тағы 2-ші жылы өлгені 30-ші жыл. Мен 32-ші жылы келіп табатын жолдасым Марқасы әлгі мына балалардың әкесі. Оны 32-ші жылы қамаған түрмеге. Түрмеге байдың қызын алдың кәмпескеленген деп, сен осы көбінесе байшылсың деп апарып қамап, Чиане Қытайға елді көшіріп жатырсың деп прокурор болатын ол. Сонан барып оны сасып өлге ағартып, 3 айдан кейін шығарғанда направлениені үйіп қалыпты. 30-ші жылы 107 адам бір атты тоқтының, 31-ші жылы тағы 100-ден астам адамын атты. Мұхтарға барып тағы кітап перевод етуге аламын деп. Сонда Ораз Исаевқа кіріпті. Исаев Ораз, о ЦК-ның 2-ші секретары еді ғой. Соған кіріп, бас еркіндігімді бер, асырайтын бала шағам өлді, аштан өлдім демесең, мен кітап жазуға рұқсат бер деп. Сонда ол кісі жақсы жауап берді, дұрыс екен. Ақсақал жалғын менің қолымда түк жоқ. Бұл өкіметтің шығарып отырған қаулысы. 20-ші жылдан бастап 28-ші жылы енді 28-ші жылдан бастап 29-ші жылы енді Алашорданың бәрін жапты ғой. Ахмет Байтұрсынов, Мержақ Дулатов, Жүсіпбек Аймауытов, Мағжан Жұмабаев, Мұхтар Әуезов, Әлімхан Ермеков. 34-ші жылы 6 март күні өзім басымда отырып қайтыс болды. Қолымда. Менің қолымда. Бір күні мен әкемнің үстіне құладым. Аға сен де кете. Аға мен де 59 жасында өліп отыр ғой. Аға сен де кетейін деп жатсың ба деп. Құлағанымда жерде жатқан басын көтеріп алдым. Сен мені өлмесін дегенің қарғағаның ғой. Мен сенің қолыңнан өліп алайын деп жатырмын. Мен сенің қолыңда өлмесем ертең түрмеде өлеміз. Ойбай ағатай, о не дегенің неге сен деп едім. Оны саған мен ұқтыруға қалым келмейді қазір. Кейінгі білесің. Айтқандай 37-ші жылы біреуі қалған жоқ ағам жолдастар. Бәрін халық жау деп алып кетті. Халил Досмұхамедов, Халил Ғаббасов, Жиянша Досмұхамедов, көп 40-30 адам. А где она уехала? Тура қаламыз. Қайран елім, қазағым, қайран жұртым, сарасыз аузыңа түсті мұртың. Өз сөзіңнен басқаны бір ұқпайсың, бір май, бір ған бұл екі ұртыңды. Келешегін құрып барады деп жылады ғой. Келешегін құрып барады. Мекайл деген әлі Абайдың баласы сол әшейін бір саудамен күн көріп Семейде жатқан жерінде
Мынау абайдың турағылының інісі, ол ағасы айдалған, мынау абайдың інісі. Апарып атып тастайды, не жазығы бар еді. Туп. Даже өкіметі жамандағанда тілі жоқ. Абайдың елінен қазақтың әрбір ауылына сондай мәселені қойды ғой. Мынау бай сендерді қарамай отыр. Мынау малың бар сендердікі, сендердің еңбегің. Ем ол сөйлді ғой, адам ғой бәрі, пенде ғой. Менен үлкен қызы Ақила деген. Ол байын атып, байын атасын, қайнағасын үшеуін бірдей атып тастаған. Шәкәрімнің жан түршігерлік тағдырын жеткізуге сірә сөз қуаты да жетпес. Шәкәрімді атты. Сосын Шәкәрімнің баласын Ғафурды түрмеге апарып жапты. Ол түрмеде өзінің бауыздады өлді. Ғафурдың баласын бірге жапқан Шәкәрімнің немересін. Екінші Қабыш дегені. Ғафурдан кейін Қабышы. Елде КГБ жаңағы әкесін атып тастағанда 31-ші жылы әке бейсіз үйге қамап тастап оны аштан өлді. Үшінші Ақат. Ақат Құдай берген ақын біліп өтсін ғой енді Ақат. Ол Ақатты біз алып қалдық. Шәкәрім атылып қалған, ол далада қаңып қашып жүріп, өзін-өзі бауыздап өлді. Зиятты өлтіріп жіберді ғой түрмесінде. Зият өліп кетті ғой. Мен ондай трагедия дейтін сұмдық. Солаймыз оны бір қуысақ қылғанадай қуып соңына соның ұрпағы қалмасын деп бұл ғой. Айтпай қалқам. Айтсын, жүрек ауырады. Онан қалған бір 6-7 өре соғыста құрып кетті. Бір 7 бар бет. Солардың енді 1-2-3 келгенде де тұқым қалмай ма? Ол онда құрып кетті. Ақат ағамнан бір жалғыз бара еді. Анау не жаққа барып, армияға алынып жүргенде сонда орыстан әйел алған екен. Сонда қайнағалармен төбелесіп ол өздері түрмеге қаматқанда түрмедегі бір әйелді алған бәйтер мотоциклден құлап ол өледі. Содан қалған бір бала бар екен, Ақат ағам барып, сол Фузулиді қойып, қайтып келе жатқанда Ақат ағам жамбасы қирап соның аяғынан өзі өлді ғой. Шәкәрім тағдыры көз ашық, көкірегі ояу, талай азаматқа сын болғаны да, сыр болғаны да ақиқат. Ақатқа келдім, кешкі тамақ ішкеннен кейін Ақат екеуміз бірге отырдық. Сонда Ақат өзінің өмірін айтты. Шәкәрім баласы түрмеде болған, қуғынға салынған. Бұдан кейін бір жүрекке өзін өлтірем деп жүрегіне ине тығады қыз. Оның несі рентгенограммасы менде жатыр, бар. Сыртқы қабырғасы бар ғой жүректің, соған бар тірелген. Құдай сақтаған. 2 проекцияда мен түсіріп алған ол кісіні. Неге? Сүгіретке. Сондай әбден за болып, әбден неткен қуалаған ғой бұны. Енді Шәкәрім баласы Құнанбайдың ұрпақтары деп. Содан бір уақытта жыламсырап өзі айтып шығып кетті де, жаңа фотокарточканы алып келді. Мен әкем осындай деп. Одан кейін мен айттым енді ағасы салуға бола ма деп. Соны салдым мен. Салдым да 75-ші жылы ешкімге көрсеткен жоқпын. Ол кезде өзіңіз білесіз, бәрін айтып отырмын. Шәкәрім аты мен айтылғанмен бірақ қорқайтынбыз. Сондай болды ғой заман. Өте қорықтым. Ешкімге айтқан жоқ. Тек қана мен жолдасыма көрсеттім. Шәкәріміне сүгіреті ешкімге көрсеткен жоқ. Қорықтым. Оны салдым да өзім бөлек тығып қойдым. Орақ қойдым. Шын айтқанда көзімді ашқан Ақат. Түнде таңға дейін отырдық қой. Сүгіретін көрсетті Шәкәрім. Абай туралы өте көп айтты. Байлы Құдай берді, Шәкәрім барлық ұрпақтарына Құдайдан қуат, пайғамбардан шапағат, осы Құранның шапағатын тигізіп, жатқан жерлерін топырағы толыққа болып, кейбір ұрпақтарға Мәкен апай ата-баба әулетінің қорымына әруақтарға тағзым етуге жиі келеді.
Hacatım. Hacatım jarıktık. Алайда осы күнге дейін оның көкірегін езген бір мұң бар. Ол өз әкесінің мүрдесінің жайы. Ағам әкемнен бұрын өлді. Ағам әкемнен бұрын өлген. Тәкежан ағам кейін өлген. Әйгерімнен 3 жыл бір қыз туған. 3 жыл бір қызға бір зират соғуымыз керек. Былтыр әлі шайдың үсіп, Мәркен дегенге айтып едім, ол жарайды, ойбай жазғызым қауы шығартамыз деп еді, енді басқа біреу болыпты дейді. Өзғажан мен жақсы білемейді. Тірісінде көрдім. Химфарм завод салынып кетті үстіне. Мен оны былтыр барып топырақ алдым о жерінен. Өйткені онда 1000 миллион адам жатыр. Адам сүйегі бар. Оны барып мен мына жерде ағам деп қазалам ба? Ол сүйекті алуға тағы болмайды. Пустой топырақ тәрең таптық қой біз. Ішінің бәрі цементке толып кеткен. Басқаны кіргізбейді екен. Мен Абайдың немересіміндегі соң кіргізді әлгі байқұс балалар. Әубәкір жатыр, ағам жатыр. Аға дейін ғой. Әубәкірдің әйелі, жаңа Микаэльдің әйелі. Сол төртеуді тас қоймақты болды. Жаңа Химфарм заводтың қабырғасына. Өткен кеткен қарайды ғой ана тасқа. Абайдың ұрпағы. Мәкен апайдың өз тағдыры да қилы бұралаңға толы. Кезінде жолдас Ұлықбек бай қызына үйленген деген лақаппен ұсталып, зардап шеккен. Мен өзім бір рет кешірім сұрап, давай ажырасайық дедім, жақсы. Өкімет сенікі. Мен риза, Құдай риза. Таршылық келді, жолдас болдық. Енді мынау бір емес түрмеге де қамалдың, пәрдеден де шығып жатсың. Бәрі мен үшін ғой, енді бәрі мен үшін болып жатқан дүние. Сонда маған берген жауабы айтты. Мен сен үшін бағып жүр дейсің бе деді маған. Мен 12 жасымда жетім қалдым. Атамнан да әкемнен де тентіреп біз қаңғып қалғанда баққан кім? Сенің әкең болады. Енді болса сенің әкең өлген жерде мен де өлем, қалған жерде мен де қалам. Енді кәрі мұндай сөзді аузың алма деді маған. Мұхтарды аға деп санадық. Өзім әлі жалғыз ағам Жебірайыл, Мұқан бәрін көрсек мойнына асылып, еркелеп сөйтіп жүрдік қой. Өзі Ахмет менің апамды алған ол. Менен үлкен 8 жас жаңа Жебірайылмен қатар оның шешеміз бөлек, әкеміз бір. О да Қалима деген. Ахмет өзі болды. Жездеміз болды ғой. Мен қожа емеспін, қожа болса Ахмет қожа, Ахметтен тұраңдар дейді Мұқан байқыз. Абаймен замандас болмағанымен тағдыры бір Мұхтар Әуезовтің өзі қаншама тар жол тайғақ кешуден өтті десеңізші.
достоинством отвечал на нападки, но в конце концов вынужден был уехать в Москву. Мұхтардың жеген таяғы аз емес, түрмеге де отырды, неше рет мынау алашорден деп сөйлетпеді, өлгенше Сәбит Мұқановтар желкесінен түскен жоқ оны. Оларға талап қойған ғой. Ашық хат жазыңдар, бұрынғы жолымыз дұрыс емес, біз адастық, бұрынғы жазғанның бәрінен отказываюсь деп хат жазды ғой. Анау ең кебегі бар, бұрынғы жазғанның қара көз тамашасының бәрі контрбюльшілер бәрі деп сөйтіп шықты ғой. Я действительно много повидал в жизни. Были подъемы, были и падения. Видел я высоты и низины. Некоторые по жизни проходят ровно, гладко, а я так не шел. Мұхтар көбін айта алмай кетті. Амалсыздықтың кейбірін бұрмалады Мұхтар. Біз соның өзіне бармай жүрміз әлі. Мұхтардың өзі тірі болса қазір әлгінің бәрін қайтадан жазар еді. Мысалы мен Абайдың шәкірттері дейтін диссертация жаздым ғой. Сол кезде Мұхтар Абайдың романының екінші кітабын Ақын аға деп жазды. Ақын аға. Сонда мен жазған шәкірттердің бәрі мақтап сөйтіп жазған. Сол кітапты алып келіп сойды, алып тастады да қайтадан амансыз қайтадан жазды. Шәкәрім Қажыны, Құнанбайды бәрін жамандап, Айдар, Ажар деген нәрселер болған емес. Даже романға қосып отыр соның бәрі. Оның бәрін роман болу үшін қосып отыр ғой. Соның бәрін бірден алып шығу керек қой Абайды. Оның рухани анау мұрасын, өлеңдерін, қара сөздерін ешкім жоя алмайды ғой. Совет үкіметінің соңғы көзі жетті, бірақ сосын Абайды бейімдеу керек болды өзінің саясатқа қарай. Сондай ғой. Сондықтан әлгі Абайдың өмірін жазғанда да дінге қарсы қойып, әлгі байларға қарсы қойып, елге қарсы қойып, шығысқа қарсы қойып, сөйтті ғой. Часто возвращаюсь мыслью к Абаю, моему любимому герою и уважаемому наставнику. Радуюсь за него. Радуюсь, что он, известный читателю собственными стихами, стал им ближе, понятнее, роднее, благодаря моему скромному труду. Он обрел миллион друзей, и это самое главное, ибо он всегда стремился к людям, искал друзей, а был окружен врагами, люто, неистово ненавидевшими его. Абай ол емес, Абай Құдай бір, Құраншын, пайғамбар хақ деп білген адам. Сол дінді берік ұстаған. Өзіңді ашық айтады ғой, оны осынға шейін бұрмалдаймыз. Абай айтады ғой. Махаббатпен жаратқан адамзатты сен де сүй, ол Алланы жаннан деді. Адамзаттың бәрін сүй бауырым деп, және сүй хақ жол деп әділет. Осы үш сүю болады имани гүл, иманның асыл үш деп сен тақиқ біл дейді. Алла деген сөз жеңіл, Аллаға ауыз жол емес дейді. Ынталы жүрек, шын көңіл, өңгесі хаққа қол емес. Дұрыс айтады ғой. Сен әлгі беті қолыңды жуын, дәрет ал, 5 мезгіл шоқын, оның бәрі түк емес. Ынта жүрек, ниетің адал болса, Құдайға одан басқа тықын керек жоқ. Қана Құдайға қарсы екен. Құдай жоқ деп айтады. Айтпайды ғой. Алланың өзі дұрас, сөзі дұрас дейді әке. Абай енді сынайды, діндің ішінде кімді сынайды? Надан болулар сынайды, өтіріктің ішінде сынайды. Қажыға барып, атаға елге құрметті адам болайын деп, өзінің күн үшін нететін адамдар сынайды. Сонысын апарамызда Абай молланы, дінді бәрін Құдай бәрін сынаған. Олай емес. Қазір тереңін оқысам, қара сөздері.
қандай пікірі менен маңызы осы өмірге сай келеді. Егер терең оқысақ, егер шын өзімізді қазақ десек болды. Өз дер кезінде енді Абайды өзіміздің қазағымыз түсінген жоқ қой. Қазір түсініп отырған жоқпыз қазақ. Мен өзім пікірімді айтайын. Вот, Абайдың 150 жылда келе жатыр. Міне Абайды зерттеп, Мұхтар Әуезовтен кейін ешкім зерттеген жоқ қой. Абай бүкіл қазақ халқының ақыны. Біз осынғы үшін айтамыз, еңбекші бұқараның халқы. Абай еңбекші бұқара, оның да шәргі жоқ. Абай адам, ең алдымен адам деген даңқым бар. Человек из звучит гордо. Сол адам дейтін даңқым болғаннан кейін адамшылық дейтіннің өзіне осы ғой Абайдың өзі мәселесі. Сонсын ол Абайдың кереметтігі, мынау жақыным, мынау туысым, мынау руым, мынау тоқты дейтін Абайда жоқ. Адам деген даңқым бар, адам қылмас қалқым бар. Өтірікпен өсекке байығатындай аңқылдар. Тұла бойым шүміренді. Барыма топқа шақырмай, жат үйіңді шатылмай, шыдарымбай япырмай жатыпошықпай дейді. Абай атың осылай дейді. Осыны қалай түсінесің? Осыны түсініп, осыны түсіндіру керек елге. Осылай деп кетті ғой Абай. Осыны не деп айтып кетті Абай? Сонда сен қазақ болма, ел болма, жұрт болма деген жоқ қой. Менің сөзімді тыңдамайсың деп кетті. Ішім толған, у мен өрт дейді. Дұрыс айтқан. Өз заманында кейіп, қазағым түсінбей, қазіргі айтқан сөзі қазіргі заманға сай алды. Қазірде біздің ауыз бірлігіміз жоқ қой қазақтың. Ойлашасың. Ауыз бірлігі жоқ. Бүгін сен мына дейді өтсің, артынан біреу былай деп отырады. Біздің әлі әкемнің өмірі жылап кеткен сол ғой. Абайдың айтқан сөзі қазіргі заманда. Әлі ішімізде. Біз әлі сондаймыз. Өзгерген түк жоқ. Ас өзгерген. Өзіңіз ойлаңыз, міне қазақтың баласы өсіп келе жатса, аяғынан тартып, әлі Абай айтты ғой. Сол жұлғалап, оны құртпайынша, етпейінша, көліміз көршімейді алтын. Қашан ауыз бірліктерім қазақ деп бір ауыз, бір бірлік, бір тірліктен шықпай ел бола алмайсыңдар. Мына қазір Назарбаев бастап отыр. Назарбаевтың бастағанның өзіне неше түрлі тұрым-тұрақайын, сол Назарбаевтың жаман жағын көреміз, жақсы жағын көремейміз. Бәрін айып таға келеміз. Өмірі мына Абай атаң неге таяқ жеп кетті? Неге таяқ жеп кетті? Тамақ сұрадым өкіметтен. Киім сұрадым өкіметтен. Әлі мамықтан төсек, тастай боп кесек, жамбасқа батар ұйқы жоқ. Сыбыр боп сөзі, мәз бөліп өзі, ойланар елдің сиқы жоқ. Баяғы қулық бір алдау, қысылған жерде жаңжалдау. Абай атаң өстіп неге жылап кетті? Қайран елім, қазағым, қайран жұртым, ұстарасыз аузыңа түсті мұртың. Өз сөзіңнен басқаны бір ұқпайсың, бір май, бір ған боп екі ұртың. Сондықтан Абай ай мен күндей, әмбегі бірдей, бүкіл адам баласына ордап ақын. Міне соған бейіл ғана әлгі бұлай сырттай көзім жетіп отырам, ЮНЕСКО болып қабылдап, қазір дүние жүзі той деп Абайды. Жаңа түсінікті жетірміз. Абайдың шығармашылық жолы жайында айтылған шыншыл сөз жаңа ойдың ол кезде қалыптасқан идеологиялық құрсауды бұзып шығу мүмкін емес еді. Соның айқын дәлелі бүгінде белгілі ғалым, абайтанушы Қайым Мұхамедхановтың тағдыры. Сіз барсыз ба осында? Мұхтар. Әлиханның өзі әдемі адам, Дәнішпан. Талантты інім Қайымға сүйіспеншілік аға көңілмен Мұхтар Әуезов. 41 жыл 6 февраль алмады. Мұны сол жағында тағы бір адам болды ғой? Ол бір жау адам, бұны алып тастамыз. Кейін атын айтпайсыз ба? Жоқ, керек жоқ, қазір өліп қалды, жоқ. Бізді жапқанда куә болған қадым. Мұхтар енді Абай туралы Абайтану жөнімен шұғылданып жүрді ғой.
Сонда маған тапсырма берді. Сен Абайдың шәкірттері, Абайдың әдебиеті, ақындық мектебі бар. Соны жаз деп, соның бірін маған түсіндіріп берді ғой. Соны жинап келіп, бұл 39 жыл болатын да, осында қорғадым ғой. Академия. 1951 жылы. Ал Кенесары туралы мақала шықты. Соғыс кезінде Кенесарын мақтап келді ғой. Соғыстан кейін Кенесары халықтың жауы деп сүйретті, ол үшін Бекмахановты айтады ғой. Сол кеп жабылды кеп, мынау диссертация контрреволюционный школа дейтін жоқ, бізде марксизм школа дейтін школа бар, мынау Мұхтардың ойдан шығарып жүргені, мынау Мұхаммедхан Мұхтардың құйыршығы, бәлен түген, өзін мақтау үшін тауып алған адамы, мұнда пантүркизм толып тұрған, панисламизм, национализм, құдай сақтасын. Сонда Сәбит Мұқанов Абайдың әдебиет мектебі туралы баяндама жасады. Сонда Мұхтарды менді сойып берді, шәкерімді дейтін бандит, бірін қалдырмай жамандап сойды ғой. Соның артынан келіп, Мұхтар өз баяндамасын жасап жатыр. Мен сөйлеп жатырмын, біздің сөзді ешкім тыңдамайды, газетте ылғи бізді жамандап, анау ұлтшылдар мойындамай жатыр. Ауэзов тоже знал, что такое ненависть чванливых завистников, представителей вульгарной критики и социологии. Никто не тревожит бесплодные деревья, говорят на Востоке, но швыряют камни в те, на чьих ветках растут золотые плоды. В печати началась травля. Жинаған, түсініктерін жазған Мұхаммедхан, сөз басын жазған Мұхтар Әуезов, 50 жыл. Енді осы кітаптың мұны бір экземплярын мен Семейде жатырмын, Семейде маған қарауға жіберді ғой енді. Терден шығарған жатырмыз. Осыны мен пірәуейде отырғанда, мені 1 декабрь күні келіп мен әрсіз деді. Мына кітапты алып кетті, менің қолымдағы. Мындағысын өртеп жіберді. Сосын мен апарды жапты түрмеге. Отырғанмын, мұны кімнің астында жатты, мұны Дзержинскийде. 8 мені көрмегенім жоқ, әлгі горячий камер дейме, әлгі нешеті қорлықтың көрсетеді ғой. Мойнында Әуезовті айтып бер, сені арам жолға салған сол. Мен оның бәрін айтқам жоқ, мойындағам жоқ. Атылу жазасы, смертный казнь отменяется. Соған байланысты соттағанда сосын бізге 25 жыл түрме берді, 5 жыл правосын айырылсын деп берді. Сосын барлық иммүлкі конфискациясын берді. Сонымен кеттік. Оның алдында міне менің оқисы жоқ, қалай? Міне менің әкемді жауып атып тастады. 3 күннен кейін сон. Оны жалғыз менің әкем емес, сонда бір дүш жақтадым жатыр. Барлық мешіттің молдаларын ауданда қалды, түгел. Мешітке баратын бәрін жатыр. Өкпеңіз бар ма осы тағдырға, адамдарға? Неге қандай өкпе болады? Өзі Құдай бізді сондай заманға кездестірген. Мен түгілен менің қазақтың данышпандары Бөкейхановтан бастап олардың бәрін атты ғой. Біз неміз олардың қасында. Бір кездегі қуатты, іргелі Құнанбай қажы әулетінен заманнан да, адамнан да теперіш көрмеген жоқ. Мы знаем, кто мы есть. Поэтому нам не надо ни славы, ничего. Был у нас дед Кунанбай наш. Первородный, можно считать. От него пошел Абай, Шакарим. Вот мой дед, я хорошо знаю, я у него воспитывался, Архам. Вот. Отца его забрали, когда мне было 5 лет. А когда он вернулся, я его даже не узнал. Я подумал, что это чужой человек. Ну, он отбывал в Соловках по политической, но идеологической такая направленность всего, что ли. Вот. Соловки потом строил Беломор-канал, оттуда его переправили в Воркуту, там он шахты, Котлас, Воркута.
а второй раз 8 лет. Это уже Туруханский край, Красноярск, Норильск, там он, шахты, лесоповалы, там работал. Все преследовались. Мой дед бежал, родственники ближайшие бежали, преследовали. И даже не только их, а потом это сказалось на их детях. Нас сразу выселили из квартиры, поселили в погреб. Это же ваш дед первым издал Абая, да? Да, мой дед как-то сдал первым Абая на свои средства. Продал скот, поехал в Оренбург, Питер. Вот, там он издал Абая. Он сам поэт. И мой дед Архам тоже писатель, поэт. Он создал музей Абая, был первым его директором. Вот такая история. Бірде Абай көтеріңкі көңіл күйде отырып, әкесі Құнанбайға өзінің одан шоқтығы биіктігін айтса керек. Сонда Құнанбай қажы: егер мықты болсаң, Абай секілді бала туғызып көр деп отымды жауап берген екен. Абайда кеше қазақтың қара домалақ баласы. Ол Абай болып шыққан бас болғанға. Құнанбай қажылыққа барып келгеннен кейін әкесін жеке үйге салып қойыпты әкем. Сонда Долгөп деген жолдасы келгенде мен Құнанбайды көрейінші депті. Шымылдықтың ішінен бүйтіп қарапты. Әкеңнің басы өзі адамға біте қоятын бас емес, бір ерекше екен. Әкең басын өлгенде музейге бер депті. Сонда әкем күледі дейді: ойбай ау, мен әкем басын музейге берсем, мен тірідей өртеп жүрермін тобықты. Құнанбайсыз Абай жоқ. Құнанбай гений. Өзі ақын, өзі шешен Құнанбай. Өзі керемет ақылды, өзі мырза, өзі әділ. Әкем басы қызық еді дейді. Бұлай ба басы өп келгенде мына жері тағы басы өп кететін дейді. Бұлай. Құнанбайдың басы. Соны Долгөп деген өзі доктор кісі екен. Құнанбайдың жаратылысы керемет қой. Қайраткерлік, адамдық қасиетін енді ғана танып біліп жатқан Құнанбай қажы жөніндегі әңгіме әлі алда. Абайдың сөзі өзі қиын. Абайдың сөзін Мұқан айтатын, мен Мұқан айттым. Сіз орысшаға, орыстың тілін қазақшаға перевод етуге сондай жүйрік сөз. Әкем неге перевод етпейсіз? Ой, мәкен ай. Абай жай қазақ емес қой, менің әлім келмейді ғой оған дейді. Мен орыстың небір ақындармен сөйлестім. Абайдың сөзін бұлай орысшаға аударғанда смыслын азайтып береді дейді. Абай туралы кітаптар шығып жатыр, жазылып жатыр. Соның көбін қарап отырсаң, жаңалық жоқ. Абайды құралғы бұлай мақтау бар. Сосын сол Абайдың әлгі өлеңдеріне жазғандарына кәдімгі мәзмұндама беру. Ал әкем қайта қосады ғой оған. Мінекей әлгі тағы бір өлеңдерін айтып берейін. Лермонтовтан перевод. Bir жымжыр жолға шықтым, түнде жалғыз, тастақ жол жарқырайды бұғамалсыз. Елсіз жер тұрғандай боп хаққа мүлгіп, сөйлесіп ымдасқандай көкті жұлдыз. Мен көрдім көктің ғажап жасалғанын, жер ұйықтап көкшіл шықпен буалғанын, менің не мұнша қапа қысылғаным, үмітпе өкінішпе ой қалғаным. Дүниеден үмітім жоқ менің деймін, өмірге өткен шиттей өкінбеймін. Азаттық тыныштықпен көксөгенім, өлімнің ұйқысы емес іздегенім, ұйқы тыныштық ұмыту бер дегенім, көкіректе өмірдің күші тұрып, іздеймін демалысты үзбегенім. Абайдың әрбір сөзіне, әрбір өлеңінің мәзмүніне, тақырыбына, көркемдігіне осы барлығына кәдімгідей анализ жасап беру керек. Соны бір кезде Мұхтар осының көбіне жасаған. Бірақ сол кезде Мұхтар өзінің айтатын көбін айта алмаған. Куда удалились весны мои золотые дни дейді ғой.
Соны перевод етеді. Барасың қайда болмай маған, жас өмір алтын күміс шарқылдаған. Келер күн келеді екен недайындап, қараңғы қарағамен болжай алман. Мінекей болып қалды атар таңда жарқырап күнде шығар тірі жанға. Табытқа салып алып әлде мені апарар сырым білмес бірдаланға. Шіркін ая. Табытқа салып алып әлде мені апарар сырым білмес бірдаланға. Абай сонда Пушкиннің ішіне кіріп кетіп отыр ғой, даже Пушкиннің өзінде ішіне кіріп кетіп шығарады. Абай сөзі әлемге орыс тіліндегі аудармалары арқылы жетіп жатыр. Сондай аударманың бірі Дудиннің қаламынан шыққан. Дамы и господа, дорогие друзья, как вам известно, на недавнем заседании комиссии Казахского пен-клуба по премиям решено после обсуждения всех кандидатур присудить премии за 1994 год Дудину Михаилу Александровичу за переводы стихотворения Абая премию имени Михаила Дудина посмертно. Мне крайне приятно, что сегодня в столь торжественной обстановке отмечаем колоссальный труд. Перевод 33 стихотворений Абая на русский язык. Мы все знакомы с творчеством, с поэзией великого русского писателя Михаила Дудина. И во 100 крат, наверное, он стал ближе нам после того, как в конце своей жизни, будучи тяжело больным, принял предложение уважаемого Абджамиля Каримовича Нурпиисова провести перевод Абая. Безусловно, эти переводы станут еще одним блистательными гранями, покажут весь творческий, поэтический путь Абая. Многоуважаемая Ирина Николаевна, примите поздравления и нашу благодарность казахского народа перед светлой памятью Михаила Александровича. Это фотография 93-го года. Года, когда Дудин приехал в Алмату работать, переводить Абая. Интонация книги тоже размышление о прожитом и какая-то, конечно, оценка того, что сделано. Это осмысление жизни. Язык любви живет без слова, в нем полужест и полувзгляд, незаменимая основа двух объяснений наугад. Как были тайные создания, нам этой азбуки важны. Теперь, увы, ее познания мне, к сожалению, не нужны. Это тоже Абай, но это Дудин вместе с Абаем. Когда Абдижамил Каримович предложил заняться этой работой, он получил сразу от Дудина ответ. Я попробую, если я почувствую, что я вошел в мир, поэтический мир Абая, я буду это делать. А он не только в него как бы вступил, он стал наслаждаться этим. И это замечательно, потому что я хочу сказать, что эти отношения человеческие, эти дружеские отношения никогда не были связаны какой-то материальной зависимостью. К сожалению, она убывает и убывает. Такая неразлучная компания Кайсын Кулиев, Мустай Карим, Абдижамил Нурпиисов и Дудин. Он, видимо, в чем-то ощущал последность возможностей поэта. И он хотел, чтобы это прозвучало вот так, как написано стихотворение у Абая «Охотник с Беркутом», чтобы это действительно было звонким и темпераментным. На это у Дудина темперамента в октябре месяца 93-го года хватило. Tetiyenenin aynen aldığında aynen aytı güregenin giyin ganigini cevabını aytı gürek.
Onun anada da bir nesneyim kız aytıp berip edin. Dawsum çötü kelmeýär goý. Men tagannagymy men näsem oýnaýar aýtdy. Amayjok qaytdan bildirmey, yapırmaw qaytyp aytamen, koymady dertin giydirmey. Ne salsaň da tartamyn, tallaýsy bakty men sorlaw. Yereksiz tabiattan horlukka gündüm bul horluk. Bayhalar halim bul hattan. Elim şemende uyalıp böldürmen dedim ölsemde, şıldarim giyip men canım. Ayında verir görsemde. Onun deyin cevaba ne gittik? Tan gajayip bul halayhat mağnasalı sözü jaz. Sözlerimde her tırjak can edipti jan raz. Yaş yürektin tolkunu dep jazalıpsız tolturu. Boydu jengde bullasılıp turdu di takıp kuru. Til buğunsuz boy taza gül akları tığar zor. Ol ferizat oyludum bil ne oladı bulsa hor. Ikinci kaşık koğanda deyim mi? Hop bilemin sizge jakpas eski jara bilterev. Ak jürüğüm endin atmaz mezgili jok kaymedev. İhtiyarsız muңlı sözüm ketti arşıp joluğa. Bazağına berdim özüm, öz basımdı koluna. Ölü boyga jan jügürdü, kayratım kururuş bolduna. O jürüğüm vaysın. Мәкен апай қазір 80-нің 4-інде. Алматыда тұрады. Оның тағдырында өлшеусіз із қалдырған талай жайсаңдар бұл күнде ескерткіш тасқа айналған. Апамыздың өзде сол ұлы әулеттің бізге жеткен жарықшақ үніндей. Тауарихтың сылдырап аққан қасқабұлағының соңғы бір таусылар таусылмас тармағындай. Özüme gerekti sen kalay umut desen de umut almayayım. Sonça avuru, sonça operasiya, sonça benim görgüsümde men umut almadım endi balam olsun. Akemnin sözümün öylöğü dürüst kalıktın ağzına, dürüst jetse kulağına dep. Osa äke de babay aytam dedim koy. Akemnin aytıp ketken armanı, menin armanım soğana. Menim sol işin kaldırıp ketken çıgar osu karaşal. Nege meni sol bäri nemere ketkende meni kaldırıp oturgany. Osunu jetkişsin degen çıgar dep keyde özüm oylayman. Bütün әулеттің, заманның жүгін көтеріп жүрген осы бір апамыздың мұңын тереңдеп түсіне алар ма екенбіз? Men soğan katты rенжіп, katты kayğıram keraksan. Menin ballarım abayыңды керек tağmaydı. Әнін дирөгісі келмеді. Мен жаратылшы шығар олардың да. Енді керек қылмаса мен не істеймін? Әлгі атымды абай қойған соң қайтып надан болайын, халқым надан болған соң қайда барып оңайын дейді.
Енді ұрпақтан ешкім қалмады ғой, қалмай барады. Өкіметте қолға алған шығар енді тағдырдың жазуы да. Анау жетеуінің таланттылардың ең болмаса бір қолы, бір аяғы кем болып келсе де талай несіне жарар еді. Ақыны да бар еді онда, әншісі де бар еді. Жаңа Ғализгайыл деген ағамыздан 5 жасында қалған бала. Кейін сол соғысқа ілініп кеткенде қандай әнші, қандай домбырашы еді. Осында келіп филармониядан бірінші бәйгені алып еді бейшара. Соған әрі қапа болып отырсыз ғой. Қайтемізден түк қалмады ғой. Түсінесің ғой, ә? Мазмұнын түсініп айту керек. Құр жаттап алған деген абай үшін аз. Соның бәрін... Ақымақ. Ақымақ емес, енді ақымақ деп айтуға болмайды, жаттап алған жақсы, бірақ түсініп жаттап алу керек, түсініп. Өмір бойға соны азық қылу керек. Сондықтан сенің атыңды мен... Абай деп қойдық. Дұрыс. Мінекей осыны жақсылап тұрып есіңе сақта. Желсіз түнде жарығай, сәулесіз суда дірілдеп ауылдың жаны терең сай тасыған өзен гүрілдеп қалың ағаш жапырағы сыбдырласып өзі-өзі көрінбей жердің топырағы жайқалған жасыл жері жүзі көрінбей жердің топырағы жайқалған жасыл жері жүзім тау жаңғырып ән қосып үрген итпен айтаққа келмеп едің жол тосып жолуға аулаққа Thank you.